Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер, келген қонақтар және студенттер, дөңгелек үстелімізге қош келдіңіздер. Бүгінгі дөңгелек үстеліміздің тақырыбы театр әлеміне саяхат балалықтан басталады. Біз бұл театр арқылы балалардың ой өрісін, қызығушылықтарын дамыту болып табылады. Театрды біз күнделікті сабақта қолданамыз. Келесі сөз кезегін әріптесім Алиева Мақпал Бекболсынқызына сөз кезегін беремін. Сәлеметсіздер ме, бүгінгі біздің онлайн дөңгелек үстелге қатысушылар, көрермендер және студенттер. Бүгінгі біздің жиналып отырған мақсатымыз театр жайлы мағлұмат беру болатын. Ал енді олай болатын болса, мен сіздерге театр әлеміне саяхат атты кішкене өзімнің дайындаған баяндамамды таныстыра кетейін. Бұл баяндамада біздер театр дегеніміз не екенін, оның және балалардың өмірінде алатын қандай үлкен рөлі бар екенін анықтайтын боламыз. Театр мерекелік және қызықты ойындарға толы болады. Театр балаларға ешбір теңдесі жоқ, зор қуаныш әкеледі. Мектеп жасына дейінгі балалар өте әсерленгіш болып келеді. Олар әсіресе эмоциялық ықпалға берілгіш, сондықтан да мектепке дейінгі жасөспірім баланы тәрбиелеу мен дамыту ісіне байланысты мақсаттарды шешуде театр ерекше рөл атқарады. Театрландырылған ойындар ойын қойылымдары болып саналады. Өйткені олар әдеби шығармалар түрінде белгілі бір мазмұнға ие болады. Сондықтан балалар кейіпкерлерді ойнайды, ондағы нағыз театр өнеріндегідей айшықты құралдар көмегімен дауыс ырғағы, бет әлпетінің өзгеруі, қол қимылдары, дене бітімінің жағдайы мен жүріс тұрыстары арқылы нақты анықтайды. Және де театр балалардың көркем қабілеттіктерін жетілдіріп қана қоймай, олардың тұлға аралық қарым-қатынасқа өнерге деген қызығушылықтарын да арттырады. Сонымен бірге сахнаға бейімделген балалардың бойында өзіне деген сенім артып, алғашқы қол шапалақтарды сезіне алады. Қалай десек те, театр балалар үшін мереке демалыс орны болып саналады. Баламен бірге театрға барып, оның алған алғашқы әсері мен қуанышын бөлісу ата-ана үшін де зор бақыт деп білеміз. Ал осындай бақытқа жол ашу біздер, яғни тәрбиешілер үшін үлкен табыс. Балалармен өткізілген шығармашылық жұмыстар қазір көзге көрінбесе де, түбінде кім біледі, бәлкім жылдар жылжып өткеннен кейін үлкен өмір төрінде төбе көрсетіп қалар. Сол бүлдіршіндер еліміздің өнерлі азаматтарының бірі болатынына сенім білдіреміз. Театр балаларға түсінікті өнер түрі. Ол қазіргі педагогика мен психологиядағы эстетикалық талғамын қалыптастыруға, адамгершілік тәрбиесіне, тұлғаның коммуникативтік сапасын дамытуға, ерік жігерін тәрбиелеп, ес, қиял тілін, яғни диалог, монолог дамытуға мүмкіндік береді. Ең бастысы, театр баланың рухани және шығармашылық қарымын ашады және оның әлеуметтік ортаға бейімделуіне шынайы мүмкіндік береді. Ал енді театрдың түрлеріне тоқтала кетсек. Жалпы айтқанда театрдың бірнеше түрлері бар. Мынауларыңызда көріп отырғандай, бұл жасалған театрдың түрлері қасық театры деп аталады. Бұны біздің өзіміздің колледждің мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандығының студенттері өз қолдарымен шебер қолдар үйірмелерінде әзірлеген болатын. Келесі қуыршақ театры. Бұл енді дайын қуыршақтар арқылы жасалған дайын материалдардан алынған қуыршақтар болатын. Және де одан бөлек өзіміздің студенттерінде өз қолдарымен әзірлеген қуыршақтары, фетраматаларын қолдану арқылы. Сонымен келесі конус театры. Бұл да өзінің айтып өткендей конус арқылы конусқа орнатылған, яғни ертегінің кейіпкерлері. Бұл театрмен де балаларға жұмыс жасаған өте қызықты болады. Міне, конус театрының түрлері. Ал келесі көлеңке театры. Яғни өзінің аты айтып отырғандай, көлеңке арқылы көрсетілетін театр болып саналады. Келесі картина театры. Бұл дегеніміз дайын суреттерді, дайын картиналарды қолдану арқылы сахналау болып келеді. Біздің өзіміздің Анвар Исмаилов колледжімізде осындай театр бұрышы жасалған болатын, суретте көріп отырғандарыңыздай.
Бул жерде студенттерге, яны барлык театрдын түрлөрү менен таныс болот, кандай кейипкерлери, ар театрдын кандай роль аткаратын баланын өмүрүндө сол жайлы толук сабактарда, кошумча үйрөнүүлөрдө жумуш жүргүзүлүп отурат. Және де бул жердеги бүкүл турган материалдарды өзүбүздүн жанындай студенттер менен бирге биригип жасаган болотубуз. Ал мынау биздин эң бир кез келген театр сахнасыз болмайды, кишигирим сахнамыз. Сонымен театрдын балалар өмүрүнө алатын ролу өтө үлкен. Назар аудармандарыңызга рахмет. Ал эми кезекте бизде коюлум мото 191 студенттер менен Куршак театрын тамашалайтын болабыз. Назар аударыңыздар. Орманда түлкү менен коян өмүр сүрүптү. Түлкүнүн үйшүгү муздан, ал коянын үйшүгү агачтан болупту. Көктем келип күн жылынганда түлкүнүн үйшүгү әрине бірден еріп кетеді. Бойы мұздаған түлкі қоянға келеді. Қоян, қоян, досым, қалайсың? Жақсы. Көктем келіп күн жылынған соң менің мұздан жасаған үйім еріп кетті. Енді бойым мұздап тұр. Сенің жылы ағаш үйіне кіріп жылы болсаң бола ма? Жарайды, кел, екеуміз дос боламыз. Жылпос түлкі осылай алда, сұлда, аңға қоянның үйшігіне кіріп алады. Ақыры оны үйінен қуып шығады. Қоян жылап келе жатып, иттерге кезігеді. Қоян, қоян, не болды саған? Соншалықты қамығып кетіпсің ғой. Қалай жыламаймын? Түлкінің мұз үйі еріп кетіп, менің жылы ағаш үйімді тартып алды. Енді міне баспанасыз тентіреп жүргенім. Жылама, біз ол оңбағанды қазір қуып шығамыз. Иттер жиналып қоянның үйіне келеді. Аф-аф-аф, әй түлкі, шыққа не? Босат қоянның баспанасы. Ха, шықпаймын, шықсам сенің ұсқынсыз түріңді мұна ұзындың тырнақтарымен тырнап тастайын. Иттердің үрей ұшып кетеді, баса маңда қашып құтылуды ойлап сайып тұрады. Үйі жоқтың күйі жоқ деген осы екен. Қоян қамбей-қамбей шаршап тағы да жылай бастайды. Алдынан аю шығады. Қоян ау, не болды? Неге сонша жылады? Жыламағанда қайтемін. Түлкінің мұз үйі еріп кетіп, менің жылы ағаш үйімді тартып алды. Жылама, мен ол түлкіні қазір қуып шығамын. Жо-жоқ, қуып шыға алмайсың. Иттер де қуа алмады. Көресің, мен оны қуып шығамын. Аю үйшіктің алдына келіп. Түлкі, ай түлкі, шық қане, қоянның үйін босат. Ха, шықпаймын, шықсам сазайынды таптырам. Аюдың үрей ұшып кетеді, баса маңда қашып құтылуды ойлайды. Амалы құрыған қоян тағы да жылай бастайды. Қараса жанынан алтын айдарлы әтеш өтіп барады. Қолында алтындан жарқыраған шалғысы бар. Қоян, қоян, не болды? Не сонша жылап отырсың? Жылағанда қайтемін. Түлкінің мұз үйі еріп кетті, менің жылы ағаш үйімді тартып алды. Жылама, мен оны қазір қуып шығамын. Жо-жоқ, қуып шыға алмайсың. Иттер де қуды, қуа алмады. Аю да қуып шығара алмады. Сен де қуып шыға алмайсың. Жүр, көресің, қазір қуып шығамын. Екеуі үйшік жанына келеді. Әтеш қатты дауыста өлең айта бастады. Шырп шабамын, шабамын, түлкіні іздеп табамын. Қоянның үйін
үйінен шықпасан, сені де шалғымен шабамын. Ойбай, нау кімнің даусы? Қазір, қазір. Шөп шабамын, шабамын, түлкіні іздеп табамын. Қоянның үйінен шықпасан, сені де шалғымен шабамын. Қазір, қазір, тонымды киіп алайын. Түлкінің зәресі ұшып кетеді. Аман сауында зыта жөнеледі. Сөйтіп қоян ер жүрек әтештің көмегімен қайтадан өз үйінде тұра бастайды. Рахмет саған, әтеш. Маған көмектескенің үшін көп-көп алғыс білдіремін. Қалтасы жоқ. Сонымен біздің қуыршақ театрымыз сіздерге ұнады ма? Және де алып қосатын сұрақтарымыз болса, қай кейіпкер ұнады? Бұл бізде қуыршақ театрымыздың алатын өмірге деген тәрбиелік мәні бар ма? Алып қосаларымыз болса, айта кетсеңіздер. Жалпы театр өте керемет болды балалар үшін де. Балаларды тәрбиелік жағынан тәрбиелейді, жақсылыққа, достыққа тәрбиелейді. Барлық театрдағы кейіпкерлер өздерінің рөлдерін жақсы сомдап шықты деп ойлаймын. Егер де мен осы театрға қатысатын болсам, түлкінің рөлін сомдайтын едім. Одан да қуы болып сомдап шығар едім. Рахмет сізге. Келесі тағы да алып қосуларыңыз болса, айта кетсеңіздер. Қойылым тамаша болды. Сіздерге сәттілік тілейтін боламын алдағы қоятын қойылымдарымызға. Бүгінгі қойылымда маған ұнаған аюдың рөлі болды. Аюдың күшті сөйлеп шығарды рөлдерін, өзінің дауысынан. Тағы қосатын болсам, аю тағы бір-екі сөздер айтуым керек еді арасында. Түлкіні қорқыту үшін. Рахмет сіздерге. Тағы да алып қосуларыңыз болса. Ал олай болса, бүгінгі дөңгелек үстелге мен де өз үлесімді қосып, өз ойымды айта кетейін. Бүгінгі сіздің өткізіп жатқан дөңгелек үстеліңіз өз дәрежесіне өтті деп ойлаймын. Қуыршақ театры жайлы, жалпы балалар театры жайлы толық мәлімет бердік деген ойдамыз. Жалпы сіздерге түсінікті болып қоясыздар, болашақта қолданасыздар, пайдаланасыздар. Және де мен ертеңгінің сахналық жайын айтатын болсам, қыздар өте жақсы сахналап шықты. Бірақ кейбір жерде егер мен сол студенттің орнында өзім болсам, мен қалай сондар едім деген мен өзіме ой алдым да, сол ойымды айта кететін болсам. Мысалы алсақ, иттің рөлі. Жаңында жылап тұрған қоянның алдынан ит шықты. Қоян неге жылап тұрсың деп сұрады. Сол жерде мен сол қыздың орнында болғанымда, мен аф, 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 қоян, сені кім ренжітті деп иттің дыбыр дауысын салып барып қоянға сөйлер едім. Немесе әтештің кук-кай-ку, кук-кай-ку, қоян кім ренжітті сені деген сияқты сол жануарлардың дауысында ырғағын кішкене қосып жіберсе, одан да қызықтырақ болады. Өйткені балаларды білесіздер, дауысы арқылы жануарлардың дауысын ажыратып барлығымыз балаларға үйретуіміз керек. Мен егер өзім сахналасам, солай жасар едім деген өз ойымды айта кеткен деген. Жалпы бүгінгі дөңгелек үстел қыздардың сахналауы өте тамаша болды. Жарайды сіздерге рахмет, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Рахмет, сау болыңыз.